Мұнай бағасын белгілеу ұлттық экономика министрлігінің энергетика министрлігіне беріледі. Бұл туралы бүгін мәжілістің жалпы отырысында ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев мәлім етті. Сондай ақ денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігі мен жергілікті атқарушы органдарға жүктелген сот медициналық, сот наркологиялық, сот психиатриялық сараптамаларын жүргізу құзыреті әділет министрлігіне өтеді. Осы өзгерістерді реттейтін заң жобасында орталық мемлекеттік органдардан жергілікті атқарушы органдарға да бірқатар өкілеттік беріледі. 1967 штат единицасын біз берейін деп отырмыз жергілік атқару органдарға. Ол сол бәрі біздің территориалдық органдар ұлттық экономиканың ішінде, екі территориалдық департамент ішінде, екі комитет ішінде ол жер инспекциясы мен газ департаменттерді біздің жауып бәрі жергілік органдарға берейін деп отырмыз. Ол жаңа ешқандай сапасы түспейді. 376 мың адам, яғни еліміздің әр 5-ші азаматы қауіпті еңбек жағдайында жұмыс істейді. Осыған қатысты заң жобасы да бүгін мәжілістің жалпы отырысында талқыланды. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенованың мәліметіне сүйенсек, Қазақстанда зиянды және қауіпті еңбек жағдайында жұмыс істейтіндердің 40% шу және діріл деңгейі жоғары жағдайларда, ал 35% газдануы мен тозаңдануы жоғары жұмыс аумағында еңбек етеді. Жаңа заң жобасы аталған олқылықтарды жоюға негіз болмақ. Бұл ратификацияны қабылдағаннан кейін ұлттық бағдарламаны жасауымыз керек. Біз сондықтан да бүгінгі барлық қолданыстағы бағдарламалардың бәрін біріктіріп, қазір үкімет осы еңбекті қорғау саласындағы үкіметтің кешенді жүйесін жасағалы отыр. Оны біз биылғы жылы 1990 айында бітіргелі отырмыз.